Қазақстан өз тауарларын Қытайға экспорттауды жылдан жылға ұлғайтып келеді. Соның ішінде ауыл шаруашылығы өнімдерінің үлесін арттыру көзделген. Шығыс көршімізде стратегиялық серіктесінің импортын ұлғайтуға ниетті. Елбасының Қытайға жасайтын мемлекеттік сапары кезінде екі ел арасында түрлі саладағы байланысты бекемдей түсетін 15 шақты құжатқа қол қою жоспарланған. Соңғы 5 жылда Қазақстан мен Қытай арасындағы ауыл шаруашылығы саласындағы тауарлардың айналымы 20%-ға өсті. Ал көршімізге экспортталатын отандық агроөндірістік кешеннің өнімдері 2 есеге өсті. Бұл көрсеткішті алдағы уақытта Қазақстан еселей түсуге ынталы. Ол үшін ауыл шаруашылығы саласындағы ветеринария мен фитосанитария бойынша көп іс тындыру қажет. Стандарттау мен тамақ өнімдеріне қойылатын талаптарды тәртіпке келтіру керек. Қазір екі ел рапс майы, сүт, ет, қызанақ және басқа өнімдерді өңдейтін бірлескен инвестициялық жобаларды жүзеге асырып жатыр. Біз Шыңжаңда жылына 100 мың тонна нейлон шығаратын зауыт салуды бастадық. Оған шикізат ретінде Қазақстан бидайын пайдаланғымыз келеді. Өйткені Қазақ жерінде өскен бидайдың сапасы жоғары. Дегенмен Қытайға бидай кіргізуде квота мәселесі бар. Сондықтан оны реттеуге күш салып жатырмыз. Қытай, Еуропа, Қытай және Қытай, Орталық Азия, Қытай бағыты бойынша көліктік логистикалық желілер жұмыс істеп тұр. Ол Қазақстанның транзиттік, экспорттық және импорттық әлеуетін арттырып келеді. Былтыр Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық көлік дәлізі құрылысының қазақстандық бөлігі аяқталды. Бұл көршіміздің кәрі құрлыққа жетуіне мүмкіндік беретін ең қысқа жол болады. Нұрлы жол жаңа экономикалық бағдарламасы Жібек жолының экономикалық белдеуімен түйісіп, құрлықаралық инфрақұрылымды дамытуға жаңа мүмкіндіктер ашып отыр. Келешекте сауда-саттық пен бірлескен инвестициялардың көлемі ұлғая береді. Қытай мен Қазақстан Жібек жолы экономикалық белдеуінің ықпалының артуына үлкен үлес қосты. Қазір аталған стратегиялық бастаманың өзектілігі мен өміршеңдігін көп ел мойындап отыр. Биыл бір белдеу бір жол бастамасына 5 жыл толды. Бастама Қазақ елі президенті Нұрсұлтан Назарбаев тарапынан қолдау тауып, нұрлы жол бағдарламасымен үйлесті. Осындай сәтті ұштасу екі елдің өндірісін қарқынды дамытып келеді. Қазақстан тәуелсіздік алғалы бері Қытайдан 16 миллиард ақш долларынан асатын инвестиция құйылған. Ал қазір біздің елде қытайлық капиталы бар 1200-ден астам компания жұмыс істейді. Бірлескен инвестициялық жобалар машина құрастыру, мұнай өңдеу, химия, тамақ өндірісі және логистика саласында жүзеге асты. Бүгінде Қытайдың Қостанайда шығаратын автокөліктері көпшілікке танымал. Бұны екі елдің өндіріс саласындағы әріптестігінің жемісі деп айта аламыз. Астанада салынып жатқан жеңіл рельсті жүрдек пойыздарының жолы да болашақта жұрттың игілігіне жаратылады. Біздің мақсатымыз Қытайда жасалған тауар сапасының жоғары екеніне барлығын көзін жеткізу. Қазақстан мен Қытай арасындағы іскерлік қарым-қатынас биыл да қарқын алды. Агроөндірістік кешен, тау-кен металлургия және химия өндірісі бойынша құны 2 миллиард ақш долларын құрайтын тағы 6 жоба іске қосылмақшы. Нұрбек Бекен, Жансой, Хабар 24, Бейжіңнен.